Өткен аптада оңтүстік аймақтардағы поездарды ауа райының қолайсыздығынан кідірді дейді көлік министрі. Сондықтан Қазақстан темір жолы басшылығы жауапқа тартылмайды екен. Менің жеке жауапкершілігіме келер болсақ, саладағы проблемаларға бірінші басшы міндетті түрде жауапкершілік алады. Ал тасымалға келер болса, я оңтүстік аймақтарда біраз поездардың межелі уақытынан кідірген кезі болды. Жолаушылар мен жүк тасымалдайтын вагондар да кешікті. Бірақ бұл ауа райына байланысты болған түйткілдер. Дегенмен ҚТЖ қызметкерлері дер кезінде жұмыс істеп қозғалыс қайта жанданды. Ал жалпы ҚТЖ басшысын жазалауға келер болсақ, Қазақстан темір жолындағы проблемалар бұрыннан бар. Ол жылдар бойы қордаланған мәселелер. Өткен аптада қалың қардың кесірінен Жамбыл облысында автокөлік жолдары жабылып, жолаушылар пойызы тоқтатылып, жұрт әбден әуре сарсанға түскен болатын. Өңірдегі төтенше жағдайға байланысты оңтүстікте 22 жүк вагоны мен 35 жолаушылар пойызы діттеген жеріне бірнеше сағатқа кешігіп жетті. Марат Қарабаевтың сөзінше, жолдарды қалың қар басып қалғандықтан оны дереу тазарту да оңайға соқпаған. Журналистер министрден мұндай проблеманы алдын ала шешуге тырыспаған ҚТЖ-ның басқарма төрағасы жауапқа неге тартылмайды деп сұраған еді. Ведомство басшысы бұған қатысты табиғаттың тосын мінезі ғой дегеннен басқа нақты жауабын бере алмады.